Армысыздар, құрметті телекөрермен, Атырау телеарнасының тікелей эфирінде анығында қоғамдық саяси бағдарламасы бүгінгі біздің шығарылым қуғын-сүргін құрбандарын ақтау жөніндегі комиссия жұмысы деп аталады. Сіздермен бірге мен Ақмарал Бейсенбаева және студия қонағы тарих ғылымдарының докторы, саяси қуғын-сүргін құрбандарын ақтау жөніндегі республикалық жұмыс тобының мүшесі Жәмиға Таңатарова. Жәмиға ханым, студиямызға қош келдіңіз. Жалпы сізге алғашқы сауалым. Осы 2020 жылы 24 қарашада осы саяси қуғын-сүргін құрбандарын ақтау жөніндегі комиссия құрылған болатын. Жалпы осы мемлекеттік комиссия жұмысына қысқаша мәлімет беріп өтсеңіз. Қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Рахмет, бүгін бізді студияға шақырып, жүріп жатқан жұмыстар жөнінде, сол мәселелер жөнінде әңгіме қозғауға шақырғаныңыз үшін үлкен алғыс. Енді жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, бұл Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың бастамасыменен 20-шы жылдың 24-ші қарашасында саяси қуғын-сүргін құрбандарын ақтау, толықтай ақтау жөнінде ұсыныс беру комиссиясы құрылған болатын. Бұл комиссия енді республикалық жобалық кеңсесі Астана қаласында орналасқан. Жалпы комиссияның жұмысын басқарып отырған мемлекеттік кеңесші Ерлан Карин мырза, ал жобалық кеңсенің басшысы республикалық экс-сенатор, заң ғылымдарының кандидаты, заңгер Қасымов Сабыр Ахметжанұлы. Енді сол қаулы шыққаннан кейін барлық облыс орталықтарында өңірлік комиссиялар құрылды. Сондай комиссияның бірі біздің Атырау облысының да құрылды. Атырау облысының қуғын-сүргін құрбандарын ақтау жөнінде өңірлік комиссиясы бар. Бұл өңірлік комиссия биыл үшінші жыл жұмыс жасап жатырмыз. Бізге басшылық жасап отырған Атырау облыстық әкімнің орынбасары, ішкі істер саясаты департаменті. Енді комиссияның құрамында көптеген осы өзіміздің облысқа, республикаға белгілі ғалымдарымыз бар, архив қызметкерлері бар. Екі жыл бойына біздің өзіміздің университет жаңа жас ғалымдары, магистрлар құрамында жұмыс істедік. Жалпы комиссия 8 бағытта зерттеу жұмыстарын жүргізіп келеді әлі де. Бірінші бағыты бұл ауыл шаруашылық реформаларына байланысты. Сталиндік, Голощекиндік авторитарлық режимнің ауыл шаруашылығын социалистік құрылысқа соның моделіне қайттан құру жөнінде көптеген ауыл шаруашылық реформалары болды. Енді оны өздеріңіз тарих пәндерінен оқып жатырған болар, халықтың бәрі біледі. Бұл сол 30-шы жылдары болған халықты көшпелі және жартылай көшпелі қазақ шаруаларын зорлықпенен көшіру отырықшылыққа. Одан кейін сонымен бірге қабаттаса жүрген ұжымдастыру саясаты. Сол сияқты дәл осы кезеңде мына орталық Ресейдің жалпы кеңестер одағының орталық аудандарында үлкен қарқынмен өндірістік революция жүріп жатты, индустриализация. Соған қажетті азық түлік, соған қажетті материалдық техникалық базалар жасақтау бағытында соған көмек болу үшін ауыл шаруашылық қызметкерлерінің барлығына да неше түрлі салықтар салу арқылы халықтың жылу жинап соңғы малын, соңғы жаңа қап онына дейін алған үлкен бір халыққа қарсы жүргізілген реформалық саясаттар болды. Солардыңдан жапа шеккендерді зерттеу. Сонымен қатар осы топтың ішінде біздер 1928 жылдан бастап елдегі бай орта шаруаларды, беделді, малды, ауқатты адамдарды тәркілеу жөнінде де үлкен шаралар жүргізілді. Бұл да енді халыққа қарсы бағытталған шара болғандықтан қуғын-сүргінге ұшыраған адамдар бар. Енді барлық
бұл шаралардың барлығы да репрессиялық тәсілдермен жүргізілді деп қазір баға беріп жатырмыз. Енді тағы бір бағытымыз бұл жаңағы кеңестік кезеңде қуғынға түскен дін қызметкерлері. Дін қызметкерлері, молдалар, мешіттер қиратылды, өздеріңіз білесіз, дінсіз, жаңа құдайсыз қоғам құрамыз деген идеология болды ол кезеңде. Соған байланысты елдегі жаңа діни сауатты адамдарды, молдаларды қудалады, жаңа репрессияға түсті. Міне, соларды зерттейтін бір топ бар. Сол сияқты осы кеңестік осы шараларға қарсы бағытталған, халықтың наразылығынан туындаған қарулы көтерілістер болды, үкіметке қарсы жүргізілген. Бұл қарулы көтерілістерді ол кезеңде жаңағы бандылар деп атады. Сол бандылар көтерілістері деп аталды. Сол қарулы көтерілістерді зерттейтін тағы бір тобымыз бар, жұмыс жасап жатқан. Сол сияқты осы өздеріңізге белгілі, бұл шаралардың көпшілігі халқымыздың жартысынан астамы дейік, енді жартысы жаңа аштыққа ұшырады, өліп кетті, немесе тірі қалғандары елден қашып босып кетті. Сырт шетелдерге таяу, шетелдерге немесе өзіміздің жаңағы одақ көлеміндегі республикаларға қарай босып кеткен қазақ халқы бар, босқындар. Бұлар да жаңағы қуғын сүргінге ұшыраған категориялар болып есептеледі. Оларды зерттейтін бір тобымыз бар. Сонымен қатар өздеріңізге белгілі, бұл кезең қазақ халқының бетке ұстар қаймағы, бүкіл оқыған зиялылары, саяси қозғалыстарды, саяси талаптарды қойған, ұлттық мемлекет құруға талпынған оқығандарымыз бар, алаш қайраткерлері. Сол сияқты сол кезеңде мына кеңестік үкіметке қызмет еткен мемлекет қайраткерлері бар. Сол жаңағы үкіметтің халыққа қарсы бағытталған саясатын әшкерелеген, немесе соған наразылық көрсеткен өздері, мысалға сол үкіметті қолдап тұрса да, сол большевиктер партиясының құрамында болса да, социалистік қоғам құру идеясын жақтаса да, олардың да ішінде көп деген адамдар жаңа қуғын сүргінге ұшырады. Яғни тағы бір тобымыз сол тәуелсіздік үшін, ұлттық мемлекеттілік үшін күрескен қайраткерлерді зерттеу жөніндегі топ. Міне осындай бағыттармен біздерде қазір үлкен үш ғылыми зерттеу тобы жұмыс істеуде. Енді біздер топ жетекшілері, топ мүшелері осы Атырау қаласының өзінде орналасқан Атырау облыстық мемлекеттік архивінде, Атырау ішкі істер департаментінің архивінде, ұлттық қауіпсіздік комитетінің қорларындағы құжаттармен сол сияқты мына басқа облыстарда орналасқан әсіресе біздің өңірге қатысты деген батыс облыстарында, батыс Қазақстан облыстарында орналасқан облыстық архивтерде жұмыс жасауда. Сонымен қатар біздер Алматыда орналасқан орталық ұлттық архивте жұмыс жасап жатырмыз. Сол сияқты Қазақстан Республикасы президентінің архивтерінде зерттеу жұмыстарын іздеп жүргізудеміз. Енді тағы бір айта кететін мәселе, біздер осы үш жылдың ішінде Ресейдің тек Астрахан қаласындағы архивтерге баруға бірең сараң адамның ғана қолы жетті. Ал жалпы жаңа халыққа қарсы шаралардан, жүргізілген реформалардан, Голощекиннің реформасы ғой енді, осы реформалардан жапа шеккен қазақтар шетелде асып кетті деп отырмыз. Сол шетелдік архивтерге бару мәселесі бізде осы күнге дейін шешілмеді. Оны енді жасыратыны жоқ. Мына Ресей жеріндегі Орынбор архивіне биыл ғана бір-екі зерттеушілеріміз барып келді.
ол жердегі мысалы Атырау өңірінен босып барған босқындар жөнінде немесе сол Орынбор арқылы әр қарай қиыр шығысқа қарай не асып кеткен босқындар немесе Москваға қарай орта Еділ бойына қарай төменгі Волга Еділ бойына қарай көшкен босқындар жөніндегі құжаттар өте көп. Бұл Орынбор енді өздеріңізге белгілі қазақтың тұңғыш астанасы. Онда қазақ мемлекетінің көптеген құжаттары сақталған. Негізгі алдымызда тұрған мақсат осы. Енді өзіміздің мына республиканың ішіндегі, облыс ішіндегі архивтерде көптеген құжаттарды алдық. Біршама алдын ала қорытынды жұмыстарын жасаудамыз биыл. Сол басқа өңірлердегі архивтерге мына таяу ең болмаса таяу шетелдегі архив құжаттарын деректерді іздестірсек деген әлі де ойымыз бар, үмітіміз бар. Енді екі жыл бойына біздің өңірлік комиссия жиналған архив құжаттарының деректердің жинағын шығарып жатырмыз. Биыл екі жинақ шығады. Архив құжаттарының деректердің жинағы. Сол сияқты зерттеу жұмыстары жүргізіп отырған топ мүшелері ұжымдық монография. Яғни зерттелген жұмыстардың тұжырымдарын жарыққа шығаратын ғылыми айналымға жүргізуге, өткізуге сол ұжымдық монографияны шығару жоспарланып отыр. Осы бағытта қазір бәрде жұмыс жасап жатырмыз. Сол сияқты бірнеше рет халықаралық, республикалық, жаңа өңірлік ғылыми зерттеу конференцияларын өткізіп келе жатырмыз. Бұл конференцияларда жаңадан табылған деректерді бөлісеміз. Өңірлік батыс өңірінің жүрген зерттеушілерменен байланыс орнатып, олардағы құжаттарменен біздің зерттеушілердің құжаттарын мен салыстыру, сәйкес жаңа талдау, зерделу жұмыстарын жүргізу үшін бұл конференциялардың қажеттілігі өте зор. Өткен жылы бір конференция өткіздік сондай. Енді осы алдымыздағы қазан айының 26-27-лерінде осындай бір ірі конференция өткізу, яғни үш жылғы зерттеу жұмыстарымыздың алдын ала қорытындылау, жаңа апробация дейді ғой, соларды шығарғымыз келеді, халықтың назарына ұсынғымыз келеді. Міне осындай жұмыстар жүргізілуде. Енді әр бағыт өзінің алдына қойған мақсаттарын орындау бағытында күнімен түніменен жұмыс жасап жатыр. Енді оңай емес архивте жұмыс жасау, ғылыми зерттеу жұмыстарымен айналысқан кісілердің көпшілігі біледі. Архивтерде құжаттардың сапасы өте төмен. Кейбіреулері жаңа көпшілігі қарындашпен жазылған, сол кезеңдегі машинкамен басылып жазылған, көпшілігі араб жаңа төте жазу дейді ғой, графикасымен жазылған, сосын латын ғарпымен жазылған құжаттар кездеседі. Ол әсіресе мына біздің Атырау өңірінің құжаттарында, әсіресе мына аудандарда архивтердің құжаттарының көпшілігі араб және латын ғарптермен жазылған. Биылғы жылы біздің жаңағы енді университет, мысалға Халел Досмұхамедов атындағы Атырау университетінің ғалымдары ғой енді көпшілігі жүрген адамдардың, сол университеттің жаңа ғылыми зерттеу орталығына араб тілін білетін маман алынды. Сол маманға біздер өзіміздің тапқан жаңа құжаттарымыз, сол кезеңдерде хаттамалар, көшірмелер, жаңа жүргізілген шаралардың жүру барысы беретін мәліметтерді енді биыл аударып жаңа бір мәліметтер мен толықтырамыз ба деген ойдамыз. Жалпы осы өңірлік комиссияның жұмысына осы комиссия құрылғанына бір 2 жыл болды, үш жыл. Үш жылдың ішінде осы жаңа өзіңіз айтып өткендей шетелдегі жаңа архивтерді зерттедіңіздер ме? Сол шетел архивтеріне бара алмай жатырмыз. Қол жетпейді. Қаржы жағы, иә. Мына Ресейдің Астрахан
қаласындағы біздің жаңағы өңірге қатысты деген құжаттарды біздің зерттеушілер барып алып келіп жатыр. Жалпы жоспарда бар. Жалпы жоспарда бар, я қаржы бөлінсе, сол бір біздің кішкене толмай тұрған бір кетіктеу жеріміз сол шетелдердегі, мысалға Өзбекстан, Қарағалпақстан, Түркмен жерлеріне кеткен ғой біздің адамдар. Енді мен ана Түркияға кеткен, Ауғанстанға кеткен, Иранға кеткен, немесе Германия жерінде жүрген қазақтарды айтпағанның өзінде, мына Өзбекстан менен Түркменстан жерлеріндегі қазір диаспор болып отырған халықтың көпшілігі сол 30-шы жылдары кеткен, ата-бабалар сояққа қуғын-сүргінге түсіп кеткен, аштықтан қашқан, жаңа ұжымдастырудан қашқан, конфискациядан қашқан, немесе қарулы көтеріліске араласып, содан жер аударылған адамдардың ұрпақтары сол жақта. Енді 90-шы жылдардан бастап жайлап өздеріңіз білесіздер, ұлы көшпен келіп жатқандары да бар. Олар менен біздер бір айта кететін мәселе, ондай адамдармен жаңа қуғын сүргінге түскен адамдардың ұрпақтары менен сұхбаттар жүргізу, олардың естеліктерін жазып алу. Ол да біздің енді көзбен көрген адамдар азайып бара жатыр. Сондықтан олардан да бір құнды мәліметтерді алып қалуға тырысып жатырмыз. Жаңа біздің жобалық кеңсемізді өзінің жаңа келіп өтініш айтатын, туған туысқандарын іздейтін адамдарды қабылдайтын комиссия бар. Ол комиссия жаңа өзінің белгілі бір күндері келіп отырады. Сол жерге келіп арыз өтініштерін беріп жатыр адамдар. Сол кезеңдерде біздер олармен сұхбат жүргіземіз. Жаңа неге видеоға түсіріп аламыз. Ақпараттар жинайсыз. Иә, ақпараттар жинастырамыз. Түсінікті. Жалпы осы Қазақстандағы жерге орналастыру, отырықшыландыру саясаты жалпы осы 1930-37 жылдары басталды. Осы кезеңдегі қудалау мәселелері жалпы қалай болды? 30-37 жылдардағы. Енді бұл үлкен Қазақстан тарихының бір үлкен күрделі саласы, бөлігі. Осы уақытқа дейін, 90-шы жылдарға дейін бұл ақтаңдақ болып келген белгілі енді. 70 жылғы кеңес үкіметін біздер тек қана жақсы жағынан ғана, жеткен жетістіктерін мадақтаумен ғана айналыстық, сол бағытта ғана ғылыми зерттеу жұмыстары жүргізілді, өздеріңіз белгілі. Сол кезеңдегі партияның саясаты өте қатал болды. Оның күнгей беттерін ғана зерттеу негізі өзекті болып саналды. Ал енді жаңа айтып отырған мәселелер, оның жаңа көлеңкелі беттері, оның қылмысты беттерін зерттеу ақтаңдақ болып қалды. Сол 70-ші жылдардан бастап, 90-ші жылдардан бастап бұл кезеңдерді зерттеуге біздің үлкен-үлкен ғалымдарымыз, жаңа Манаш Қозыбаев атақты тарихшы, Мәмбет Қойгелдиев, Құлжабайұлы, Талас Омарбекұлы, Жұлдызбек Абылқожин деген, Кеңес Нұрпейісов, Қайдар Алдажманов деген үлкен-үлкен белгілі ғалымдар зерттеді. Олардың мектептері қалыптасты. Біздер сияқты біздің өзіміздің Атырау өңірінен де бірнеше осы кезеңді зерттеген ғалымдар шыға бастады. Бірақ бұның бәрі жеткіліксіз еді. Мына 20-шы жылы Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Кемелұлының мына үлкен ұлы істі, жаңа ұрпақтардың парызы болып мойнында тұрған, сол жылдары кеткен, қазір 3 миллиондай адам деп жатырмыз, сол өмірден өткен адамдардың тағдырына бей-жай қарамай, оны зерттеп, оларды жаңа істерін ақтап, оның ұрпақтарына жаңа сауап тіс қойынды, ұрпақтарына жаңа мақтан шететінде, бұл ешқандай қылмысты іс емес, бұл халықтың жан айқайы екендігін сол кезеңде.
халықтың соңғы тұяқ серпуі сияқты жасалған қызметтер екендігін зерттеуге мүмкіндік беріп жатқанына біз енді тарихшылар ризамыз. Үлкен рахмет. Жалғыз тарихшылар емес, зерттеушілер емес, заңгерлер ғана емес, қарапайым халық бізге келіп өзінің өтінішін айтып жатқан, ата-бабалар, аталар табылып жатқан, жаңа әжелері табылып жатқан, немере ағалары табылып жатқан адамдардың қуанышында енді сөз жоқ. Сондай бір үлкен бұл сауапты жұмыс деп мен ойлаймын. Енді бастап айтатын болсақ, бұл кезеңге кішкене мен тоқтала кетейін. Негізі өздеріңізге белгілі, кеңес үкіметі орнағаннан кейін 1920 жылдары үлкен-үлкен мына Қазақстан социалистік, енді кеңестік үкімет социалистік қоғам құрамыз деген үкімет қой, социалистік құрылысты жүргізу үшін соған бір кедергі болатын мына қазақ халқының 90% деп отырмыз қазір мал шаруашылығымен айналысуы. Оның енді 80%, 100% халықтың 80% көшпелі және жартылай көшпелі мал шаруашылығымен айналысты. 20% ғана отырықшылықпен айналысты, мына оңтүстік, орталық Қазақстандарда. Сондықтан да бұларды жерге отырғызу арқылы жаңағы социализмнің моделін орнатамыз деген саясат болды. Бұл енді ресми саясат. Ресми саясат. Сол 20-шы жылдары негізі өздеріңізге белгілі жаңа экономикалық саясат деген болды. Жаңа экономикалық саясат соғыстан тұралап шыққан, төңкерістен тұралап шыққан, азамат соғыстан тұралап шыққан шаруашылықтардың қалпына келтіруге мүмкіндік берді. Бірақ та 25-ші жылдарға қарай бұл халықтың арасында жаңағы байлардың саны көбейе бастады, кулактардың саны көбейе бастады, орта шаруалардың, малдың саны көбейген, немесе жаңағы егін егіп көп таварлы өнім ала бастаған, ауқатты адамдар шыға бастаған кезеңде бұл үкімет қорықты. Бұл бір қайтадан біздер құлатқан жаңа буржуазиялық құрылыстың негізі болатын бай шаруашылықтары пайда бола бастады деп, бұларды тежеу саясатын жүргізу керек болды. Тежеу керек болды да, ары қарай байытпауымыз керек. Ары қарай байысақ, біз алдымызда тұрған міндеттерді, яғни социалистік қоғам орнату міндетін орындай алмай қаламыз деген ресми ұстан болды. Сол ұстан бойынша қазақ халқын жаңағы өзінің бұның патриархалды қауымдық құрылыста енді өмір сүрдік, өздеріңіз білесіздер. Жерге меншікті біздерде болған жоқ, жерге меншікті біздерде патша үкіметі отарлап алғаннан кейін бар. Біздің бүкіл қазақтың жері патша үкіметінің қазынасына өтті ғой. Енді өздеріңіз білесіздер, мына Ертіс бойында, немесе мына Еділ жайық бойларында біздің малымызды суаруға, айналасынан балық аулауға, егін салуға жаңағы қысымдар, зиян қысымдар көрсетілді, иә, 10 верст деген заңдары болды, соған жақындама деген. Соны мына кеңес үкіметі алғаш кезде 24-ші жылдары көшпелі және жартылай көшпелі қазақ шаруашылықтарын жерге отырғызу керек деген қаулылар шығару арқылы жаңа патша үкіметінің алған жаңа кесінді жерлерін өзімізге қайтару саясатын жүргізді. Қаулылар қабылдады, біз оған қуандық. Халық оны жақсы қарсы алды 24-25 жылдар. Енді жаңағы 25 жылдардағы жаңағыдай жағдай халықтың байы бастағаннан кейін бұларды тежеу саясаты. Бұл тежеу саясаты қалай болды? Алдыменен жаңағы бай елдегі ауқатты адамдардың малын тәркілеп алу, конфискация жасау. Содан кейін бар бұл екінші кезеңге өтеді деді. Малсыз дымсыз қалған халықты жерге отырғызу, отырықшылыққа. Ол қандай формада жүргізу керек? Ол колхоз, совхоз, жаңағы коллективный ұжымдық шаруашылықтар құру, социалистік шаруашылықтар құру, колхоз, совхоз деген міне осындай формаларға отырғызу. Бұл шынын айту керек, сондай неменен дайындықсыз жүргізілген. Халықтың дәстүрлі өмір сүру салтын білмейтін, психологиясын білмейтін, өмір сүру жаңағы ережелерін білмейтін,
адамдардың келіп башылық жасап, нам болған дүние. Енді оны, бұл 25 жылы өлкелік, Қазақ өлкелік партия комитетінің басына Голощекин деген революционердің келуіменен байланыстырамыз. Сол келгеннен кейін партия саясаты күрт өзгереді. Олына малы бар, 400 ірі қара малы бар, 300 ірі қара малы бар, 150-дей ірі қара малы бар қазақтарды көрген кезде, енді көзі атыздай болған ғой, ой, бұл қандай керемет бай, бұлардың малын тартып алу керек, бұлар әлі де жаңа еркін өмір сүруде, бұл жерде тіпті революция болмаған, жаңа орталық Ресей жерлерінде болған революция, бұларда жоқ, сол революцияны бұл жерде жасау керек. Себебі бұлар байыған сайын бір-біріне жаңа антагонистік бір-бірімен бітіспейтін шаруаменен байдың арасында күрес басталады деген теориялық қателіктерге орнады. Оны енді әдейі жасалды ма? Әлде шын мәніндегі бұлардың идеясы солай болды ма? Бұларға біз әлі де баға береміз деп ойлаймын енді. Негізгі баға бір жағынан бұл жерде бұрынғы патша үкіметінің колониалды саясатының да ұшқынын көреміз. Себебі жер бөлістерін беретін жаңағы ережелерді орындау кезеңдерінде қазақтарға аздап жерді аздау беріп, мына басқа ұлт өкілдеріне көбірек беру жақтары қарастырылады. Соны мына облыстарда мысалға Талдықорған, Жетісу жерлерінде басқа ұлт өкілдеріне көбірек беріп қойыпты, жергілікті халыққа аздап беріп келіп деп айтқан біздің мемлекет басында жүрген қайраткерлеріміз, мысалға Садуақасов деген, Смағұл Садуақасов деген кісілерге, олардың барлығын мыналар ұлтшыл, Бөкейханов бастап жерге орналастыру саясатына өзінің қарсылық көзқарастарын бұл енді ойға келмейтін, бұл енді орындалмайтындай нәрсе, бұны асықпай жасау керек еді. Асықпай зерттеп барып, қай жерлерді отырықшылыққа айналдырамыз, қай жерлерде жаңағы экстенсивті мал шаруашылығын дамытамыз деген мәселені зерттеп барып, ғылыми түрде асықпай қаржы менен, қаржы құю арқылы, үгіт насихат жұмыстарын жүргізу арқылы халыққа сондай жаңағы қатты соқпайтын жақтарын қарастыру керек деген ойды айтқан адамдардың барлығы ұлтшыл болып, қудаланып, басқару жұмыстарынан кетіре бастады. Міне осы жөнінде де көп деген құжаттар алып жатырмыз. Бұл отырықшыландыру мәселесі жалпы сол кезеңде жаңағы жоспар бойынша 30-шы жылдан 37-ші жылға дейін, 35-ші жылға дейін 5 жылға өздері жоспар жасалады, бірақ алдыңғы 2 жыл бойына бұл жоспар жүзеге аспады. Себебі жаңа айттық, дайындықсыз келген, қаржы бөлінбеген, қарастырылмаған, құрылыс материалдары жоқ, адамның тіршілігіне қолайсыз жерлер, жаңа адамдардың отыратын нысандары бар ғой, ауылдардың жерді таңдау, жаңа инженерлік, мелиоративтік, суы жоқ жерлерге, суаты жоқ жерлерге барып малды иіру, одан келіп малдың қырылуы, мал қырылғасын жерде өздеріңізге белгілі қазақтың қырылуы сияқты осындай қайғылы жағдайларға әкеліп соқты ғой. Содан келіп халық енді өздеріңіз біле, ол кезеңде де бай әлі де болған. Байлар бұның енді шынын айту керек, үкіметтің жіберген қателігін осы уақытқа дейін бұл кеңестік үкімет жаңа ұлтшылдар деп алаш қайраткерлерінің мойнына салды. Солар азғырды, солар қарсы қойды, халықты деген осындай саясат ұстанды. Сосын екінші жағынан жаңа қазақ халқының бұлар отырықшы өмір сүре алмайды екен дегенде қазақ халқын жаңа артта қалған етіп көрсетуге тырысты. Міне осындай саясаттар жүргізілді. Ал 28-ші жылы қаңтар айынан бастап елдегі ауқатты шаруашылықтарды жаңағы тәркілеу мәселесі. Бұнда да мен енді мына Атырау бойынша айтып кетейін. 177-дей ірі ауқатты бай шаруашылықтарын анықтадық. Одан кейін 600-ге жуық жаңағы бай деген статуспенен өздерінің сайлау құқықтарынан айырылған, жаңа аластатылған
Кешіріңіз, сіздің сөзіңізді білем. Құрметті телекөрермен, арнамызда аздаған үзілістер, арнамыздан алыстамаңыздар. Спешите! Выставка-продажа шуб производства «Город Пятигорск» с 10 октября по 12 ноября. Скидки до 50%, кредит и беспроцентная рассрочка. Ждем вас по адресу торговый центр «Каспиан». Сіздермен бірге мен Ақмарал Бейсенбаева. Бүгінгі шығарылымның тақырыбы қоғам жалпы саяси қуғын сүргін құрбандарын анықтау жұмысы, жалпы комиссия жұмысы туралы әңгіме өрбітіп жатырмыз. Осы тақырып бойынша сауалдарыңыз болса 8700-305-1200 WhatsApp желісіне сауалдарыңызды жолдасаңыздар болады. Жалғастырайық, жалпы осы Байкулак, осы Атырау өңірінде Байкулак орташаларды тәркілеу барысындағы қуғын сүргін зардаптарын айтып өтсеңіз. Я жаңа, енді бастап жатырмын, бұл мәселе жаңа айтқаным. Сол 1928 жылдың қаңтар айынан бастап қаулы шығады. Елдегі ауқатты шаруаларды, шаруашылықтарды тәркілеу, конфискациялау жөнде, яғни малдарын тартып алу. Ол үшін алдын ала әрбір өңірдегі бай адамдардың шаруашылықтарын анықтаған, тізімдері жасалған, Атырау өңірі бойынша 55 адам деген, одан кейін ол 24 адам. Жалпы бұл кезеңде жаңағы цифрларда, сандарда көптеген айырмашылықтар, сәйкессіздіктер болып кездестіріліп жатыр. Енді біздің негізгі міндетімізде соларды анықтау ғой. Міне, сол сөйтіп үш категория бойынша адамдарды бірінші категорияға ірі байларға 400 ірі қара малы бар адамдар іліккен, одан кейін 300-150, одан кейін 150-ден төмен 80-90-ға дейінгі малы бар адамдарды іліктірген. Және сонымен қатар сол кезеңде ата-бабалары жаңағы билікте болған, сұлтан болған, жаңағы сұлтан, төрелердің ұрпақтары, немесе жаңағы патша үкіметіне қызмет еткен, старшина болып жұмыс істеген, қызметте болған адамдар, немесе алаш партиясының құрамында болған адамдарды шаруашылықтары іліккен. Мысалға Семей өңірінде Абайдың ұлы Тұрағұлдар іліккен ғой енді. Сол сияқты барлық жерде де осындай қазақтың беделді деген, ауқатты деген адамдарын жаңағы қынадай қырып, қарапайым халықпен бірдей қылып, онымен қоймай бұларды жер аударған, бұл конфискация и высылка дейді, жер аудару. Яғни онда да әр өңірдің адамдарын басқа бір өңірлерге жер аудару, яғни айналасындағы ағайындардан, жаңа қауымнан бөлу, олардың ықпалынан қорқу, жаңағы тамыр таныстарынан ажырату. Балаларменен қыстың қақ ортасында бір-екі малды ғана қолдарына бергенде, қыстың қақ ортасында транспорт жоқ, жаңағы арбаға тиеліп адамдар 4 баламен, 10 баламен, 5 баламенен жолға шыққан. Сондай неден, солтүстіктен Петропавлдан біздің Атырау жеріне де 24 бай аударылып келген, қоныс аударып келген, Есбол, Дасур, Қызылқоға жерлеріне келіп орналасқан, олардың құжаттарының бәрін біздер алып жатырмыз. Жаңа қалық жадына, қалық жады деген кітап шығарылады. Жаңа бұл республикалық комиссияның негізгі жұмыстарының бірі. Сол сияқты біздің өңірлік комиссияда қалық жадын дайындап жатырмыз. Әрбір өңір өзінің өңіріндегі жаңағы қуғын сүргін құрбандарының ұрпақтарының естеліктерімен
мәліметтерін жинап алып жатырмыз. Ол кісілерден де алып жатырмыз қазір. Жалпы осы қуғын сүргінге ұшырағандардың алған жазасы қандай болған, жалпы жазаларын қайда өтеген? Иә, бұл үлкен мәселе. Бұлар сол кезеңдегі үштікпенен сотталғандар бар. Үштік тройка дейді, сотсыз, тергеусіз сотталып, жер аударылған, атылып кеткен. Сол сияқты халық сотымен де сотталған. Бұл халық сотыменен жаңағы социалистік меншікті зиян келтірді деген, яғни малын жасырған, малын бөліп тастаған, малын басқа адамдардың атына жазған, немесе басқа бір ауылдарға қарай айдап жіберген адамдарды жаңағы халық сотының әртүрлі нелеріменен, жаңағы баптарыменен соттаған. Енді бұлар әрқалай, енді саяси қуғын сүргін прям саяси көзқарастар үшін, басқаша ойлағандар үшін сотталған жаңағы алашорда сияқты зиялыларымыз Сібірге айдалған, Сібір облыстарына қарай айдалған, немесе еңбекпен түзету лагерлеріне айдалған, жаңағы исправительный трудовые лагеры деген болған ғой, жалпы Қазақстанның бойынша да, жалпы кеңестер одағы бойынша 24-26 жаңа лагерь анықталған. Соның бірі біздің мына Атырау жерінде де болған деп айтып жатырмыз. Маңғыстау жерінде болған, Атырау жерінде прорвы деген мұнай кәсіпшілігі орналасқан жерде, оны да біздің ғалымдарымыз жаңа Ұлжан Төлегенқызы деген осы еңбекпен жаңа түзету лагерлерінің дегі адамдарды зерттеу жұмыстарымен айналысып жүр. Ол да бір бағыты осы зерттеу жұмыстарымен. Рахмет жауабыңызға, түсінікті. Жалпы осы Атырау бойынша қанша адам ақталды осы сіздердің жұмыстарыңыздың нәтижесінде? Олардың ұрпақтары қайда қазіргі уақытта? Бар ма сіздерде осындай қанша адамды жалпы зерттедіңіздер? Енді негізі мына шаруашылық бағытында сотталғандардың олардың көбі ақталған. Енді ақталмаған жаңағы мына бай кулактар, жаңа айтып отырқы 170-тей анықталды деп, бір 70-тей ақталған, ақталмағандар шығып жатыр. Немесе мен өз-өзімен көргенім 5000-ға жуық жаңағы сайлау құқығынан айырылған адамдар. Сайлау құқығынан айырылған деген ол енді елден аластатылған, ешқандай қоғамдық жұмысқа қатыстырылмаған, ешқандай артықшылық ала алмаған, билік жұмыстарына араласпаған деген ғой. Міне осындай адамдардың көпшілігі әлі ақталмаған. Немесе жаңа қарулы көтеріліске қатысқандар. Олардың да жартысы ақталған. Енді осы алдымыздағы конференцияда біздер бұны жаңағы алдын ала қорытындыларын жүргіземіз. Енді ол бағыттарды жаңа нақты зерттеп жүрген ғалымдарымыз бар ғой, солардың қолында мәліметтер. Мен енді мына байлар туралы айтып отырғаным сол. Енді жалпы республика бойынша біздер енді 1970-тей адамды мен мысалы отырышландыру бойынша зардап шеккен деп жаңа жертва деп жатырмыз ғой, зардап шеккендердің қатарына қосып жатырмыз. Енді осы саяси қуғын сүргінге осы ұшырағандар көбісі жалпы қандай адамдар болған? Олардың қатарында осы өңірімізде біздің Атырауда зиялы қауым өкілдері болған ба? Әрине зиялы қауым. Бұл барлық өңірдегі зиялы, ауқатты, жаңа айтып отырғаным сол ғой, қауымды құрыспен өмір сүрген халықпыз ғой, патриархалды рулық пенен айналамыздың бәрін жаңа ағайын туман асырап отырған, басқарып отырған, ақылды деген, ықпалды деген адамдарымызды, яғни барлық зиялы адамдарымыз, оның ішінде оқыған адамдарымыз, білімді, сауатты адамдар, меценат, байлар, алдыңғы қатарлы көзі ашық мұғалімдер, көзі ашық ескіше оқыған сауатты молдаларымыз, байлардың өзде көпшілігі жаңағы оқыған сауатты байлар. Мысалға мына теңіз жерінде, теңіз ауданынан мысалы Хамит Ерғалиевтің әкесі
Ерғали Жармұхамедов деген кісі, мысалға, бәрде оққан адамдар, көпшілігі оққан адамдар. Дәргер болған адамдар бар, оларды да соттап жіберген. Осы біздің архивте жалпы қаншалықты саяси қуғын сүргін құрбандар туралы ақпараттар бар? Енді қуғын сүргін құрбандары жөніндегі ақпараттар жеткілікті деп айтуға болады. Жеткілікті біздің өңірге қатысты құжаттар бар. Бірақ та бұның жаңа категориямен бар ғой, енді саяси, таза саяси, әскери жаңа қуғын сүргінге, қарулы көтеріліске қатысқандар, абайсызда кісі өлтіріп алғандар, немесе жаңа 41-45 жылдардағы соғысқа қатысып, отанын сатты деген адамдар бар, тұтқында болған адамдар бар. Олардың құжаттары негізі жабық қорларда болған. Жабық қорлар көпшілігінде күштік құрылымдардың, ұлттық қауіпсіздік комитетінің, ішкі істер департаментінің архивтерінде осы күніге дейін сақталып келді. Міне сол қол жетімділік өте қиындау болды, себебі бұларды тек осы комиссияның арқасында, бұл комиссияның жаңа президентіміз құрып отырған комиссияның тағы бір артықшылығы, маңызы сол жабық болып келген қорларды ашып жатыр біздерге, зерттеуге көп деген қорлар, яғни оның ішінде құжаттар, деректер ашылып зерттеушілерге мүмкіндіктер беріп жатыр. Онымен енді әлі де бұл сандар толыға түсет деген мен ойым бар. Түсінікті, жалпы сізге осы соңғы сауалым. Саяси қуғын сүргін құрбанының ұрпақтары жалпы өзінің мысалға ұрпақ ретінде ата-бабасын ақтау үшін қайда жүгіне алады? Осы жалпы атыраулықтар қаншалықты білет осы сіздердің комиссияның жұмысынан, таныс па, қалай жүгіне алады, қалай сіздерге хабарласа алады? Иә, бұл жұмысты біздер бастаған кезде, енді өзіміздің өңір бойынша айтатын болсақ, барлық аудандарға бардық. Аудандарға барып, жаңа қуғын сүргін құрбандарына ұшырады деген азаматтардың артында қалған адамдарменен, әкімшілік үйлерінде, мәдениет үйлерінде кездестік, жағдайды айттық. Естігендеріңіз болса, бір-біріңіз жеткізіңіздер деген. Инстаграм парақшаларымыз бар, Фейсбукта парақшаларымыз бар. Жасалып жатқан жұмыстар сол жерде айтылады. Сол сияқты жобалық кеңсе, бұл жобалық кеңсе жаңағы университеттің рухани жаңғыру несінде, кабинетінде орналасқан. Екінші қатарда соған келіп жүгінуге болады комиссия. Мүшелерінде айттым жаңа кезекші адамдар отырады, кезекші ғалымдар бар, соларға келіп өтініштерін тастап кетуге болады. Әлеуметтік жерлерде жарияланған адамдар сіздерді сол әлеуметтік жерлер арқылы тауып сіздерге хабарласалады. Табалады. Жәмиға Таңатарбас, біздің студиямызға келіп, біз осылай сұхбаттасқаныңызға сізге көп рахмет айтамыз. Құрметті телекөрермендер, Атырау телеарнасында анығында саяси қоғамдық бағдарламасы. Бүгін біз саяси қуғын сүргін құрбандарын анықтау жөніндегі комиссия жұмысы туралы әңгіме өрбіткен болатынбыз. Сіздермен бірге болған мен Ақмарал Бейсенбаева. Келесі эфирде амандықпен жүздескенше.